Ақмола облысының Шортанды ауданында 40 жылдық тарихы бар Новокубанка ауылдық мәдениет қайта жаңартылады. Бой көтергелі бері күрделі жөндеу көрмеген ғимарат. Биыл жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы қалыпқа келтірілмек. Тақырыпты тілшіміз Дамир Бергүлов толықтырады. Бұл концерт залы 550 орындық облыстық мәдениет сарайының сыйымдылығынан сәл ғана кіші. Кезінде бұл жерде аудандық тіпті облыстық деңгейдегі мәдени мерекелік іс-шаралар ұйымдастырылған екен. Өкінішке орай, соңғы 7 жыл бойы концерт залы төбесінен су сорғалап, қаңырап бос тұр. Мәдениет үйінің тозған күйіне қарамастан, мұндағы қызметкерлер өз жұмыстарын еш тоқтатпаған. Қыстың қақаған аязында да қабырғасы қақыраған ғимаратта концерттеріне дайындалып, шығармашылықтарын шыңдай берген екен. Ал енді аз уақыттан соң оның барлығы көрген түстей артта қалмақ. Мәдениет ошағы биыл қабылданғаннан кейін, күрделі жұмыс біткеннен кейін мәдениет қызметкерлері мына ауыл жастарын өздеріне тартып, жаңадан үйірмелер ашылады. Домбыра, жаңағы би маманы бізге жаңа келді, жаңа қызметкер алдық. Бұрын ондай мүмкіндік болмаған. Күрделі жөндеу жұмыстары биыл жазда басталған. Сыртқы жұмыстардың өзіне ел қазынасынан 28 миллион теңге қаржы бөлініпті. Мердігердің айтуынша, мәдениет үйі толықтай қалыпқа келтіріліп, қараша айында ел игілігіне тапсырылады. В ближайшее время ожидается работа. Жуғарада ішкі жөндеу жұмыстарына да кірісеміз. Құрылыс материалдарының барлығы соңғы үлгідегі сыртын жөндеп болып қалдық. Қазірдің өзінде мұнда 8 бірдей шығармашылық ұжым тіркелген. Ал мәдениет үйінің қайта жаңғыртылуы 2000-нан астам халқы бар ауыл үшін тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай үлкен тарту болмақ. Дамир Берглов, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.